Бразилияның Сан-Паулу қаласында футбол стадионының бір бөлігі опырылып, екі жұмысшы мерт болды. Оқыс оқиға кезінде стадионда құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатқан. Алдын ала мәлімет бойынша апатқа құрылыс кранының құлауы себеп болды. Алаң желтоқсанда тапсырылуы тиіс еді. Ал екі апта бұрын құрылыс компаниясы стадиондағы жұмыстардың 94%-ға аяқталғанын хабарлаған. Жоспар бойынша мұнда 2014 жылы футболдан әлем чемпионатының ашылу салтанаты өткізілуі тиіс.